Шымкентте алғаш рет Куршақ театрының халықаралық фестивалі өтуде. Шараға келген 13 елдің өнер ұжымдары 5 күн бойы сахналық қойылым қойып, қала тұрғындарына өз өнерлерін паш етпек. Айтулы жиын мегаполистің Куршақ және жасөспірімдер театрының 40 жылдық мерейтойына орайластырып, ұйымдастырылып отыр. Шымкентте өтіп жатқан Куршақ театрларының бірінші халықаралық Puppetland фестивалі 13 қазаннан бастау алды. Шыйынға Армения, Польша, Гонконг, Израиль, Иран, Қырғызстан, Өзбекстан, Перу, Түркия, Ресей, Чехия, Эстония, Тәжікстан мен еліміздің бірқатар өңірлерінен өнер ұжымдары қатысуда. Айтулы фестивальдің шымылдығы Арбат алаңынан басталды. Шараның ашылуын қала әкімінің бірінші орынбасары бастап, ұжымды өнер иелерін құттықтады. Бұл өнер мерекесі әлемдік бәсекеге сай, білімді ұрпақ тәрбиелеу жолында еңбек етіп келе жатқан Шымкент қалалық Қуыршақ және жасөспірім театрының 40 жылдық мерейтойына арналған. Бүгінгі мереке Қазақстанның Астана, Ақтөбе, Жезқазған, Қарағанды, Қостанай, Маңғыстау, Солтүстік Қазақстан театрларының өнер ұжымдарын қатар алыс жақын шет мемлекеттердің үздік Қуыршақ театрларын жинап отыр. Дарынды режиссерлардың қойылымдары мен актерлердің өнер көрсетуі көрермендерге нағыз мереке сыйлап, есінде ұзақ уақыт сақталып қалатына сенімім мол. Театр адам жүрегінің айнасы болса, фестиваль театр үшін кәсіби тәжірибе алаңы жаңа деңгей сатысы. Таланттар мен кәсіби мықтылар өнер көрсететін бәйгеде театр ұжымдарына жарқын жетістіктер мен сәттілік тілеймін. Фестивальді өткізудегі негізгі мақсат отандық Қуыршақ театр өнерінің дамуына үлес қосу, әртістердің кәсіби деңгейін арттыруға мүмкіндік жасау. Сонымен қатар мұндай шаралар мәдени саласын дамыту бойынша халықаралық байланыстарға жол ашады. Арбат алаңына жиналған әр елдің өнерпаздары өзіндік сахналық киімімен дараланып, қала тұрғындарын қызықтырды. Түрлі тақырыпқа құрылған спектакльдер 13 қазаннан бастау алып, 5 күн бойы, яғни 18 қазанға дейін жалғасын табады. Шараның ашылу салтанатынан соң қалалық орыс драма театрында баспасөз конференциясы мен театрлар арасында ынтымақтастық орнату жөніндегі меморандумға қол қою рәсімі өтті. Бәріңізді мына Шымкент қаласын қанша мақтасақ та сөз жетпейді. Ол бір керемет қала, сондай бір әдемі қала. Адамдары да басқалары қарағанда өзгеше болады өзі. Бүгінгі фестивальден көрсе, бүгінгі фестиваль мінекей көрген шығарсыздар, қандай тамаша организованный, суыққа қарамай, бәрі жүгіріп, жандары шығып осы. Все делают для того, чтобы нам, гостям было хорошо. Айта кетейік, фестивальге шет елдерден келген 13 өнер ұжымы мен еліміздің 7 Қуыршақ театры қатысып жатыр. Арайлым Апсағат, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.